Bizim hazırki elimizde sonday bir kele jatkan sol bir orandardın biri cihat meselesindeki nerseler. Özleriniz köp estip jatsızlar bunu. Köp teledidardan da körüp jatsızlar. Kibir bağırlarımız misalı osunday eşit elderde janımızda körşi musulman elderinde osunday kayıp hasretler bolıp jatır. Soğan biz kanday da bir jüregimizden bolsa alamız ba degen meselelerde kozgay. Jene osu meseleler kozgau arkılı kibir bizden misal musulmanlardan savatımız kede kengden jete bermeytin nerselerde paydalana otura. Мен басым көпшілік осы Қазақстанның мұсылмандарын айтам, жастарын айтам. Біздің сол жерге көшіп барып, соғысуымызға және сондай нәрселерге тартқылап алып кетіп жатқанында куә болып та жатырмыз. Бұл ислам жағынан қалай екенін білесіздер ма? Сол мысалы, әсіресе енді дәлірек айтсақ, мысалы, мынау Сириядағы соғысты алыңыз балалар. Біріншіден бүкіл жер бетіндегі бұл жерде қандай ағымды ұстанғанынан қарамастан, яғни Саудия ғалымдарында, Пакистан болсын, басқа не деген осы 120-ның үстіндегі ғұламалар барлығы толық дәрежеде осы халифаттың жалған және шариғат бойынша құралмағандығын ол кісіге дәлелдеп беріп хат жазған. Интернеттен іздесеңіз табасыз оны. О кісінің бүкіл қателерін бірме-бір мына жерде халифаттың құрылу әдісі дұрыс емес болған, мына жерде сен мемлекет құруға мынандай дұрыс жасамадың, мына жерде тіпті мынандай нәрсе істемедің деп бірме-бір бұл кісіге сыйластық түрде насихат жазып, ісіне сіздің істеріңіз осы халифатты өзіңіздің атыңызбен атап халифат қылып, сонан соң ол жерге жаңағыдай әскер жұмылдырып соғыс ашуыңызға шариғат бойынша дұрыс емес деп бүкіл ислам осы жер бетіндегі исламдағы мен деген ірі ғалымдар артынан қол қойған. Сондықтан мен бұны жинап айтқым келетіні халайық, бұл қазіргі мынау алып барып жатқан Сириядағы істер біздің шариғатқа көптеген жағынан өте қайшы және өте қателігі көп істер. Ол істердің енді әрбіріне жекелеп тоқталып өте ауыр. Дегенменен бір-екі мәселені осыған алып барады ау деген мәселені мен сіздерге айтқым келеді. Бірінші мәселесі такфир мәселесі. Рас, біреулер ойлайды, жаңандегі намаз оқымағанның бәрі кәпір дейді. Сөйтеді де кімде-кім Алланың үкімімен үкім жасамаса ол да кәпір дейді. Сөйтеді де бұл мемлекет дәрл-харб, яғни соғысуға арналған мемлекет екен. Бұл жерде де жихад қыламыз деп кейбіреулер қолына жалау алып, осы қазақтың елінде де жүгірген адамдар бар. Бауырлар, білесіздер ма, соғыс қағидасында сондай нәрсе бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам бір адамды соғысқа жіберіп жатқан кезінде ереже айтатын. Сен барған елге исламды ұсын дейді. Егер оны қабыл етсе олар сенің бауырың деп айтады. Екіншіден, сен барған ел исламды қабыл етпеген жағдайда оларға джизия ұсын дейді. Олар джизиядан мақсат ол енді әскери налог деп түсіндірсек болады. Мұсылманның әскеріне төленетін налог, егер мұсылманның әскері оларды қорғай алса, және байларынан ғана алынатын налог. Егер мұсылман әскерінің күші жетпесе оны қорғауға, ол джизия төленбейді. Бәрібір. Бірақ содан мақсат ол екінші баспалдақтан. Сен өз дініңді өзің алып тұрасың, бірақ мұсылман ислам дінінің уағызына қарсылық жасамайсың деді. Осындай бүкіл барынша соғыспаудың әдісін алып барып, егер соның бәріне көнбесе ғана қылыш көтеріп бар. Соның өзінде әйелдерін өлтірме, қарияларын өлтірме, ағаштарды жаппа, үйлерді бекер бұзба деп айтады. Бауырлар, біздің Қазақстанда ислам барлық мешіттерде уағызталады. Исламға қарсы, мысалы, исламды жауып тастайық, немесе ислам дұрыс емес дін екен деп уағыздамайды. Тіпті президентіміздің өзі, бұл біздің ата-бабамыздың діні, біздің дініміз ислам деп әбден берік қылып астын сызып айтып кетті бұны. Түсінесіздер ма? Бұл нені ұғындырады бауырлар? Біздің еліміз басым көпшілік мұсылман халқынан тұрғаннан кейін біздің бабаларымыз осы дінді көптеген сол жаңадегі өмірдің тезінен ыстық пен суықтан өткізіп осы дінді қабылдағасын.
İsi Qazaq әрбір адам осыны жүрегінен менің бабаларымның мұрасы екен деп ұстап отыруы бір үлкен өзінің перзенттік бір борышы деп те санау керек емес пе еді? Осындай қып санап жүрген халықты енді бұлардың барлығы кәпір деп айтуды сіз қалай санайсыз? Пайғамбарымыздың осылай үйреткені ма деп ойлайсыз ба осыны? Қараңызшы, пайғамбарымыз осы нәрсені нұсқап береді ма? Егер бір халық İslam'da biz üyrenip jatırmız. İslam'ın vağızına biz tosıp olup tırgan jok biz. Tipte bizden memlekette üniversitet var, İslam üniversitede. Bir neşe medreseler var. Kur'an-ı Kerim'de üretetin, hadiste paygambarımızdan, basqa da ılım bilimde üretetin oşaqtar var. Meşitlerimizden bağında kişigirin kurslar açılgan. Hadis üyrenesiz ba, akida ma, Kur'an ba, basqa ba, ulumuz üyrene ma, kızımız üyrene ma, ayelderge bölek bölme berip, bir kanday da bir şarvanız bolsa, meşit tolumen sizin esigiñizdi aşıp otırıp, şarvanızdı ayt dep otırgan arnay bölmelerde berip koyduk. Oylasanız, osınşalıkta jağdayıñızdı jasap turgan memleketti, kalaysız kapirdey alasız? Kalaysız sonu tastap kete alasız?